Жекпе-жек кезеңінің келесі жұба. Мәди Сыздықов. Сөзіңге тағат бар ма? Өмірлік сұрақтарға өзіңдей жауап бар ма? Ойындағыда 100% орындап шықтың деп айта алмаймын. Өйткені қобалжу басы болды. Дегенмен де 4 тәлімгер қарады. Сол сәтте өте қатты қуандым. Сайыс жеңіл болмайды деп ойлаймын. Өйткені бір топта мықтылар жиналып қалдық. Мәди Сыздықовпен жекпе-жекке шығатын қатысушы ол? Біреуден қорқу деген ойлар болған жоқ. Жүрегім. Бақтияр Ақылбек. Көрмей таңдау кезеңінен өткеннен кейін көптеген арналар, радиолардан шақырту алдым. Тікелей эфирде өз авторлық әндерімді айтып, саксофонымды тартып. Былайша айтқанда, танымалдылыққа кішкене бір септігі тиіп жатқан сияқты. Көбісі ойлаған сияқты, Мадимен кім шығады екен, кім ұшып кетеді екен деген сияқты. Мадиді шақырды. Мәди Сыздықовтың қарсыласы Бақтияр Ақылбек деп еді, бір қошемет мықты болды. Соған қарағанда Мәдиден құтылғанына қуанған сияқты қатысушылар. Мәдидің ерекшелігі дауыс қырылымен, қайсар мінезінде. Ал Бақтияр табиғатынан сүйкімді, өзіне тән жарасымды шығыстық мелизматикасы бар. Бұл жекпе-жек барлығымызға қызықты болатынына сенімдімін және де асыға күтетін боламын. Мәди бишкөбе десе. Мәди ағамыз көп әншілер сияқты емес, өзінің ерекше стилі бар. Бақтияр Ақылбек енді Қазақстандағы ең мықты музыканттардың бірі. Аға іні болып жақсы араласамыз. Жақсы көрем. Шығыстың серісі деп айтушы едім Бақтиярды. Ол кісі енді арыстандай негізі шынымен де. Өзімді кунг-фу пандаға теңеуші едім. Мәди арыстан болса, мен қасқырмын. Қазақстан дауысының музыкалық студиясына қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздерге жекпе-жекте қандай ән орындайтындарыңызды айтатын боламын. Сіздерге мүлдем сіздер күтпеген әнді ұсынғым келеді. Дос Мұқасан ансамблінің репертуарынан «Махаббат мұңы» атты әнін ұсынғалы тұрмын. Негізі әдемі ән маған ұнады. Дауыс ерекшелігін көрсете аласың және де көңіл күй сыйлай аласың. Тыңдап отырған тыңдарманға. Әрине, қазақтың өлеңдері ол оңай емес. Өз нақышын айтып шығу, оның бәрі үлкен жауапкершілік талап етеді. Дайындалайық жігіттер. Кездесуге қайранар қорқам ба? Жақсы. Түмен қара мен қасыңнан өткенде. Мүмкіндіктің бәрі көрсетуі керек, иә. Түмен қара мен қасыңнан өткенде. Бақтиярдан күтпеген жақсы жаңалықтар өте көп болды. Жаздың күнің болып еді әдемі, ашығады бүкіл аспан әлемі. Ал Мәди мүмкіндігінше өзгеру керек. Ол кісіні қарсылас көрмеймін, бірақта енді жекпе-жек болғандықтан бәрібір де сайыс болады. Ешкімге өзінің есесін бергісі келмейді. Сыйлаймын, құрметтеймін, бірақ ешқашанда өзімді одан төмен санаған емеспін. Қазір сахнаға шығайын деп отырмын. Қарсыласым келе ма, келмей ма, қазір жалғыз өнер көрсетсем ба, білмей тұрмын. Егер де қарсыласым келмесе, жалғыз айтып шығуға дайынмын. Жекпе-жек алаңында Бақтияр Ақылбек. Бақтиярдың қарсыласы Мәди Сыздықов. Сонымен жекпе-жек басталсын! Өкінеме өзін өзі кінәләп маған қарап.
айналай. Өте көңілді орындау болды. Рахмет, жігіттер. Енді тәлімгерлердің ойын, пікірін білейік. Майра ханым, сіз бастасаңыз. Ой, қандай керемет орындау. Өте жақсы жекпе-жек болды. Бақтиярдың аспабында ойнап, бір жағынан өзі айтып, беріліп тұрғаны, Мәдидің ортасында «Оу, е!» деген дауыстар е, қосылып бірге. Өте жақсы дуэт болды. Әлем. Бұл әнді есіме келіп көп болды. Мен баяғыда бір рет естігем. Не деген андай пәк ән? Жаңағыдай эксперименттердің артында біз осындай әндерді ұмытып кеттік. Негізі маған жан жақын осындай әндердің. Жарық, рахмет. Бұл әнді мен тағы естіп қуанып отырмын. Күмән жоқ сіздердің таланттарыңызға, дауыстарыңызға. Және де сіздер үшін бұл тым жеңіл ән болды. Тым жеңіл ән болды, және де оны күткендегідей жақсы орындап шықтыңыздар. Сәкен мырза. Жарқын, сәуле шашып тұратын, жылу беріп тұратын бір сондай әлем айтпақшы пәк ән болды. Шында екеуіңе де айтатын ешқандай мінім жоқ. Жекпе-жекке шыққан екі қарсылас Маржанның арландары бір-біріңе дес бермедіңдер деп айтсам да болады. Екі дауысты керемет сауатты ала білдіңдер. Сол жағынан келгенде ұтымды дүние шықты. Ал Маржан ханым, еңбек қорлығы бұл жігіттерге өте-өте енді зор. Бақтияр жан жақты сондай өте талантты жігіт. Ал Мадидің міне жұлдыз келе жатыр деп қарап қалды адамдар тамсанып. Сондай бір құпиялы, сан түрлі аурасы бар, сондай диапазоны мықты, кен әнші. Ешқашан да жүрегім дәл осы жобадағыдай ауырмаған. Соңғы кездері жүрегім ауыратын болып кәдімгідей. Мен үшін өте қиын болып тұр қазір. Бір-бірін қолдақ болады екеу. Сүні отырым мен. Не істеймін, не істеймін, айтындаршы. Мен. Ай жүрегім, ай жүрегім. Естейсіз, таңдайсыз. Менің тобымда мықты қатысушы қалған қалаймын. Мақсатым қатысушылармен бірге ол жеңіске жету. Сол себепті тәуекелге қарап тұрмын, басқа ешкім қарамай. Қазақстан дауысы жобасында қалатын қатысушы кім? Бақтияр. Ол Мәди. Мәди Сыздықов Қазақстан дауысы жобасын келесі айналымына өтті. Біз шын жүректен құттықтаймыз. Бақтияр, әр қайсыларың келесі айналымға өтуге лайықтысыңдар. Дегенмен тәртіп сондай. Дәл қазір осы сәтті пайдаланып отырып, туыс-туғандарға сәлемдемем болса, тәлімгерлерге айтарым болса, айта ғой. Мен ең біріншіден алғысымды Қазақстан телеарнасы және осы Қазақстан дауысы жобасын ұйымдастырған продюсерлерге үлкен алғысымды білдірем. Осы аз уақыттың ішінде Маржан ханымнан көптеген өзіме тәлім-тәрбие ала білдім. Және де сіздерді өте қатты сыйлаймын. Баршаңызға көптен көп рахмет. Осы сәтті пайдалана отырып, әке-шешеме сәлем жолдайым. Папа, мама, сіздерді қатты сағындым, қатты жақсы көрем. Рахмет саған, сәттілік. Тек қана жеңіс күндер көп болсын. Бақтияр, бақтияр, бақтияр. Әділ болды ма шешім? Бұйырған ол, бұйырған кетпес дейді ғой, жүгірген жетпес дейді. Мен ешқандай да көңіл күйім сүрмеймін, әр жақсы. Бақтияр, сәттілік тілейміз бұл, тек қана бастамасы. Осы өнер жолында, жұлдызды жолында тек қана талмай еңбек ете бер. Біз сен үшін үнемі қуанышты боламыз. Солай ғой, құрметті көрермен. Сәттілік.